Мәдина Сағынбайқызы 100 жасқа аяқ басты. Ғасыр жасаған кейуана әлі тың. Бала шағасына ақыл кеңесін айтып келеді. Оқу оқыдық қой. Толқын көлді 10 жылдық қазақ үш көлі болды. Адам айтар емес. Толқын көлін көрттей болды ол уақытта. Кісі қатарына қосылып оқу оқып жүргенімізде соғыс кездесіп қалды дағы. Күллі мұғалімімізді үш көлді жауып тістеп алып кетті. 40-шы жылдан 46-шы жылға дейін сол алтын тергенде болды. Кейуана ашаршылық, екінші дүниежүзі соғысы сынды қазақ халқының басына түскен нәубет жылдарды бастан кешкен. Большевиктер әкесі Сағынбайдың мал мүлкін тәркілеп Сібірге аударып жіберіпті. Әкемізді жер аударып бар жатқанда далада қалып қойыппыз, қардың үстінде. Енді белсенер байлардың олдан қойдай қуғамшымен деген бар емеспіз сонда қойдай қуып бар жатқанда. Сосын әгі сіңілімді мені тауып алып, мені өзіне қашым әкеп берді қолына. Осыншалық қиындықты бастан кешіп, тағдыр тезінен өткен анамыз бүгінде үбірлі-шүбірлі бір қыз екі ұлдан 7 немере және 10-нан астам шөбере сүйіп отыр. Соғыстан кейін екеуі әкеміз бен анамыз қосылып, осы ауылда шаңырақ көтеріп, соған енді жаңа анамыз айтқанда 73 жыл болды осы шаңырақты көтергеніне осы ауылда. Әкем соғыстан кейін осы Қарағандыда оқып, Қарағандыда соң кейін УГЗ семинарда Ақмолада оқып, екі білімі бар. Осында қазақ тілі әдебиетінің мұғалімі болды. Бұл сенді таза дедім ғой, таза. Тамақты да талғап ішеді сондай. Әсіресе мынау ақ өнімдер енді. Айран, сүт сондайды жақсы көреді енді. Ірімшік сол енді. Мәдина әжеміздің ұзақ жасауының сырын сұрап едік, жаратқанның берген жасын сүріп келем дегенді айтты. Дегенмен қария тамақты талғап жеу туралы да айтып қалды. Иә, көненің көзі, асылдың сынығы. Қазына кеуде кейуана ұрпаққа үлгі болып жасай берсін дейміз.